Бұл Ауғанстандағы ұрыс даласынан кеңес әскерінің шығарылғанына 31 жыл. Сұрапыл соғысқа Жайық өңіріне мыңнан астам жауынгер қатысқан. Майданда от кешкен ерлердің есімін ұлықтау мақсатында Оралда салтанатты шара өтті. Ардагерлерге құрмет көрсетіліп, мерекелік төсбелгілер табысталды. Жат жердегі соғыста кеудесін оққа төсеген ұрпақ өкілдері бүгінде ел тәуелсіздігін нығайтуды азаматтық парыз деп біледі. Отан үшін отқа түскен жауынгерлердің ерлігі ешқашан ұмытылмақ емес. 18-20-дағы өрімдей жастардың сол кездегі қайсарлығы мен батылдығы бүгінгі ұрпаққа өнеге. Батыс Қазақстан облысынан Ауған соғысына 1021 адам қатынасқан болатын. Соны 27 боздақтарымыз бар, сол ұрыста қаза тапқан. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында 37 Ауған соғысының ардагері бар. Қоғам бірлестігінің басты мақсаты жастарды патриоттық сезімге тәрбиелеу, отансүйгіштікке тәрбиелеу. Сондай мақсатта жұмыс жасаймыз. Боздақтарымыздың ата-аналарына көмектесеміз. Жайықтан аттанған 1500-дай жауынгердің 27-сі туған жерге оралмады. Жауынгер ардагерлерден құрылған қоғамдық бірлестік мүшелері Ауған соғысында опат болғандардың жанұяларына үнемі көмектесіп, қарулыстары алдындағы азаматтық парыздарына адалдық танытып келеді. Оларға мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған көмек пен қолдаудан ақты. Ұлым тірі болса, осы жылы 60 жасқа толар еді. Біз соғыстан аман есен оралған жауынгерлерге қарап отырамыз, араласамыз. Бізге әрдайым қолдау көрсетеді, моральдық тұрғыда, материалдық жағынан да. Оларға өте ризамыз, алғысымыз шексіз. Бүгінде облыста оған жеріндегі қанды қырғыннан аман оралған 737 интернационал жауынгер бар. Олар өңірдің қоғамдық өміріндегі шаралардан тыс қалмай, жас ұрпаққа тәрбие беру ісіне үлес қосудан әсте жаңылған емес. Салтанатты шара барысында бір топ ардагерлерге мерекелік төсбелгілер табысталды. Кейін шараға қатысушылар жеңіс алаңындағы ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Гүлсара Марат, Рүстем Ещанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.